Жанымызды жақсылыққа бөлеп, Алланың нұры жауып тұрған бүгінгі арайлы ақтанды көпшілікпен бірге қарсы алып жатқан жайымыз бар Ақпаян. Қайырлы таң, қадірменді көрермендер, біз алдағы уақытта өздеріңізбен бірге болып, көңіл күйлеріңізді көтеруге тырысамыз. Әрине, Ақпаян, біздің көрермендеріміздің көңіл күйін көтеру бұл біздің бағдарламаның басты мақсаты. Дұрыс айтасың, Есбол, біздің бағдарламада әуезді ән, сырлы сұхбат, пайдалы кеңес барлығы бар, сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Таңымыз сәттілік пен берекеге толы болу үшін, көңіл күйіміз шаттыққа толы болу үшін не істеу керек? Әрине, ән тыңдау керек. Соң алыс, болайық жақыннан таныс, әуенгер қалып бірге, ортада билейік вальс, хор қызы секілді бейне, отырсың көңілді күйде, қолымды ұсынып саған, келіңіз шақырам биге. Суретке сүрші, бақытты сәтімді менің. Қошиысан қиды сенен, өзімді ұстадым әрі. Әшімден тіледім үнсіз, бітпесе екен деп әуен. Иығымда қолдарың сенің, қолымда нәп нәзік белің. Қанеке суретке сүрші, бақытты сәтімді менің. Иығымда қолдарың сенің, суретке түсір бақытты сәтімді менің. Болсақ та бұрын соң алыс, болайық жақыннан таң. Құрметті көрермен, тағы да таңдарыңыз нұрлы болсын дейміз. Біздің қонақжай студиямызға мейманымыз да келіп қалған екен. Ендеше Есбол, мейманымызды жайғастырайық, көрермендерімізге сырлы сұхбат ұсынайық. Құрметті телекөрермен, бүгінгі біздің студиямыздың қонағы, ерекше маман иесі, яғни битбоксер, Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің 3-ші курс студенті Мажитов Бейсенбек. Қош келдің, Бейсенбек. Қош көрдік. Көңіл күйің қалай? Керемет. Жалпы, осы бір аталған өнер түрін туралы айтып кетсең, битбокс деген не, жалпы көрерменге түсіндіріп өтсең? Жалпы, битбокс дегеніміз бұл адамның ауыз мүшелері арқылы ерін таңдай және тамақ арқылы шығатын бір өнер түрі болып есептеледі.
жалпы бұл өнер көбінесе шетелде көбірек қолданған, көбірек дамыған өнер. Жалпы кейбір өнер танушылар битбоксты музыкалық ұғым деп қарастырған екен. Сіздің ойыңыз қалай? Жалпы музыкалық ұғым деп қарастырған дұрыс деп ойлаймын жалпы. Өйткені онда неше түрлі дыбыстарды ауыз арқылы шығарады. Жалпы бұл өнерді қанша уақытта үйренуге болады? Бұл өнерді қанша уақытта үйренуге болғанда әркімнің өзінің бір қызығушылығына байланысты деп ойлаймын. Мысалы, мен өзімді айтып өтетін болсам, мен бұл өнерді бір жақсы деңгейде меңгердім деген уақыт ол 2 жыл уақыт деп айтсам болады. 2 жыл уақытта үйрендім. Бұл өнерге деген жалпы өзіңнің қызығушылығын айтып отсың жаңа 2 жыл уақыт үйрендім деп. Неден пайда болды жалпы? Не түрткі болды осындай өнерге? Жалпы ауылда кішкентайымыз ол кезде мен 7-ші класта оқимын, 7-ші сыныпта оқимын. Сол кезде ағам қалада оқитын болды. Сол ағам дос баласын ауылға ертіп алып келді. Жаңа дос баласы жаңа битбокс өнерімен айналысады екен. Содан сол бала интернеттен бір видео көрсетті, осындай битбокс деген өнер бар, осыны қарашы деп. Соны қарадым, содан бастап қызығушылық басталды. Содан кейін сол ғаламтордан интернет желісінен видеоларын қарап, солай сабақтарын қарап үйрендім осылай. Жалпы бұл кәсіппен ақша табуға бола ма, пайда бар ма әлде қалай? Бұл өнермен ақша табуға білмеймін. Ондай жерге барып та көрген жоқпын. Бай той томалақтарға барып өнер көрсетіп? Жоқ, өйтіп көрген жоқпын. Өйткені үлкен кісілер көп болады, бұны көп деп түсіне бермейді деп те ойлаймын жалпы. Енді бір өзіндік ерекшелікке толы өнер екен жалпы. Болашағына сенесің бе? Қаншалықты ол? Болашағың дегенде ол Қазақстанның эстрадасы ол қалай дамиды, соған байланысты деп ойлаймын. Мысалы, солай шетелге еліктеп ары қарай бола беретін болса, битбокс өнері осында Қазақстанға келетін болса, мүмкін болашағы болар деп ойлаймын. Саған қызығатын өзің достарың, замандастарың бар болар, иә? Үйретші деп айтады. Жақсы, бар, ондайлар бар, иә. Негізі өзіңнің мамандығың кім? Менің мамандығым мәдениет және өнер факультетінде мәдени тынығу жұмысы мамандығы. Жалпы сол саладасың, иә? Мәдениет саласында. Енді танылмаған талант жобасына қатысқан екенсің, иә? Осы арнай аталым бойынша марапатқа ие болдың. Енді сізді таңғалдырған осы жобада тағы қандай өнер иелері болды? Жарыс жөнінде жалпы танылмаған талант жобасы өте керемет ұйымдастырылған. Басында іріктеу кезеңдер болды, содан кейін 1-8 полуфинал, содан кейін финал. Жалпы танылмаған талант жобасы жақсы деңгейде өтті. Менің финалда қарсыласым болды. Атай Өмірзақтың биі сияқты би билейтін жігіт болды. Өте керемет өнер көрсетті. Жалпы сол өнері таңғалдырды деп айтсам болады. Керемет. Жалпы Бейсенбек, пародияға қалайсың? Саған пародия салу қиын емес шығар? Пародияға жалпы былай қыстың дыбысы, араның дыбысы деген дыбыстарды сала аламын жалпы, иә. Керемет. Адамдардан, жұлдыздардан ешкім салмайсың ба? Жұлдыздардан жоқ, олай жасап көрген жоқпын. Иә, енді аузымен құс түстеген деген тіркес бар, иә, атам қазақта. Енді бірақ аузымен түрлі жануар мен құстардың даусын салу да бір өнер. Осы кезде бір сенің өнерін тамашалап алсақ. О, керемет. Тағы қандай бір жануардың дыбысын салып берсен? Жануардың дыбысын сала алмаймын. Жаңа араның дыбысын салып берейін. О, тамаша. Студиямызға ара кіріп кетті. Иә, жаз мезгілі келгенде болып қалды. Иә, тамаша. Енді жалпы бұл өнердің қиындығы қандай сонда? Бұл өнердің қиындығы жалпы битбокс жасап жатырған кезде деммен жұмыс жасау қиын болады. Ең қиыны сол деп айтсам болады. Демді жасап жатқанда дем алып тұрып жасау. Біздің енді жалпы елімізде болсын, біздің өнерде болсын, бұл өнер түрі кенжелеп қалған секілді, иә? Ондай қатты бір айтарлықтай деңгейде емес. Иә, айтарлықтай деңгейде емес жалпы. Не себеп? Неге өркендетпеске, не ойлайсың? Ондай қызығушылық танытып, бір дұрыс айналысатын адамдар көбейсе, онда дамуы мүмкін деп ойлаймын.
Негізі, өзіңнің ойыңда бар ма? Мана бір сөзінде айттың, эстрада қалай дамиды, солай бұл өнерде дамиды деп. Қасыңа достарыңды жинап, бір топ құрып. Иә, жалпы ондай ойым бар, алға қарай. Достарым бар, сондай битбокс өнерімен айналысатын. Солар бірігіп, бір жоба сияқты жасайық деп ұсыныстар жасап жатыр. Алдағы уақытта мүмкін болатын шығар деп ойлаймын. Керемет, жарайсыз. Жалпы танымал битбоксерлер бар шығар, иә? Сен үшін бір көмейір дейді ғой, мысалы. Бір тұтатын осындай битбоксерлерден айтып берсең, кімдерді айта аласың? Битбоксерлерден сол Корея елінің битбоксері бар, Дайчи деген. Сосын Хикакин дейтін екі битбоксер бар. Сол битбоксерлерден қарап, мен көбінесе үйренгем. Жалпы сол деп айтсам болады, көмейірлер. Енді бір біздің елден бір атағы жер жарған бір битбоксер шыққан жоқ шығар әлі, иә? Жоқ, шыққан жоқ, шықпаған сияқты. Ендеше саған сәттілік тілейміз, болашағың зор болсын. Алдағы жоспарларың жөнінде айта отырсаң, бұйырса бірер жылдан кейін оқу бітіресің. Алдағы жоспарларым оқу бітіргеннен кейін бұйырса магистратура ары қарай жалғастырып осы мамандығымды, ал битбокс өнерімен оны да көре жатармыз. Тастамайсың, иә, бірге ала жүресің. Енді тамаша өнер иесінен бүгінгі біздің таңғы бағдарлама көрермендеріне бір ақжарма тілегім болса, мархабат. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Баршаңызға көтеріңкі көңіл күй, бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін, жұмыстарыңызда табысты болыңыздар. Рахмет, Бейсенбек, біздің шақыртуымызды қабыл алып студияға келгеніне мұнда бір алғыс айтамыз. Өнерін қарыштай берсін, биіктерден көрін, саған тек табыс тілейміз. Ерекше өнер иесімен танысқанымызға біз де қуаныштымыз. Өнеріңіз істей берсін, табыс тілейміз. Рахмет. Жақында облысымызда орынбасар Ерген Елеусінұлына арналған ашық турнир өткізілген болатын. Тартысты бәсекеде ойыншылар қандай деңгейде өнер көрсетті екен? Олай болса, құрметті көрермен, спорттағы жағымды жаңалық туралы келесі жетен бірге білейік. Жуырда Орал қаласында еркін күрестен республикалық турнир өткізілді. Осыған орай Ақжайық өңіріне Дағыстан, Шешенстан, Ресей елдерінен және Қазақстанның түпкір-түпкірінен жарысқа 50-ден аса боз кілемде белдері қайыспаған спортшылар қатысты. Мен Ақтөбе облысына спорт школдан келдім. Мен күреске 4 жыл қатыстым. Қазір түрлі жерлерден балдар келіп жатыр. Біз солармен күресеміз. Біріншіні аламын қалайда. Сонымен қатар спорт саласында белгілі жетістік керек жеткен жаттықтырушылар сайыскерлерге сәттілік тіледі. Екінші жағынан бұл енді кіші жасөспірімдер, бұлар біздің болашағымыз. Осы кішкентай жасөспірімдердің арасынан біздер болашақта осы әлем чемпиондары шығады деп есептейміз. Турнирді тамашалауға келген қонақтардың саны өте көп болды. Турнир жеңімпаздары мадақтамалар, медальдар және кілем секілді бағалы сыйлықтармен марапатталды. Мұндай турнирді облысымызда жыл сайын өткізу жоспарланып отыр. Қазір қыз-келіншектердің көбі әдемі орамалдарды тағуды сәнге айналдырған. Орамалды түрлі әдіс-тәсілді пайдаланып, сәндеп тағуды қай қыз-келіншек болсын ұнататыны анық. Яқпаян, біздің алдағы бейне үзігіміз нәзік жандыларға арналатын секілді. Олай болса, құрметті қыз-келіншектер, арулар, орамалдың жанаша тағу тәсілдерін үйренгіңіз келсе, пайдалы кеңес сіздер үшін. Жыл сайын сән ауысса да орамал тренд болудан қалған емес. Өміршең аксессуар болуымен ерекше. Бұған бәлкім орамалдың ыңғайлылығы да себеп болса керек. Сонымен орамалды сіздің гардеробыңыздағы ажырамас аксессуарға айналдырудың тәсілдерін назарларыңызға ұсынамыз. Орамалды моншәлі ретінде пайдаланса да жарасымды көрінеді. Егер офистік дресс-код болса, блузкаға шағынын таққаныңыз құптарлық. Орамалды бүктеп өзіңізге қалаған пішінге келтіріп, кәдімгі ободок ретінде тағасыз. Егер асығыс болып шашыңызды ретке келтіруге уақытыңыз болмай жатса, орамал тағып алыңыз. Тек бұл жерде түсіне мұқият мән берген жөн. Орамалдың түсімен киген киіміздің түстері сәйкес келгені дұрыс.
орамал сөмкеге арналған аксессуар ретінде де белгілі. Негізгі бұл әдісті күнделікті өмірде француз сәнқойлары сәтті қолданылады. Жай ғана орамалды сөмкеңізге байлап қойсаңыз, өте жинақы әрі әдемі көрінеді. Кез келген киімге үйлестіріп таққан орамал сіздің ажарыңызды ашып. Орамал таға білуде үлкен өнер. Пайдалы кеңесіңіз кәдеңізге жарасын. Ақпаян, түсті жиі көресің бе жалпы? Көп көрем деп айта алмай, шаршаған кездерде көрем. Біздің дәл қазіргі бейне үзігіміз осы түс көру жайында болмақ, ендеше көрермендерді көп күттірмей, пайдалы кеңес айдарына кезек береміз. Бүгін ұйқыңыздан кереметтей көңілкімен оянған болсаңыз, оны жорымай тұрып бізге назар аударыңыз. Түс көру ұйқыдағы адамның енжар бейнесі. Түсті физиологиялық тұрғыда түсінген академик Павловтың пікірінше, ұйқтағанда ми клеткаларының жұмысы толықтай тежелмейді, кейбірі сол қалпында толықтай қызметін жалғастыра береді. Ми қыртысының осындай бөліктерін күзетші пункт деп атайды. Аталған пунктте бұрын көп көрген, естіген, дәмін татқан нәрсенің барлығы қайта тіріледі. Түске ақылға қонымсыз нәрселердің кіруі ми сигналдарының әлсіреуінен пайда болатын құбылыс екен. Психоаналитиктер түс көруді зерттеу, бейсаналықты тануға және адам жан дүниесін түсінуге ықпал етеді дейді. Сондай-ақ ол психологиялық емес, физиологиялық құбылыс екен. Сен бүгін мектепке бармайдың бедің, жаным ау. Мәссаған неге ертерек оятып жібермедің бірінші сабақ Рахманова ғайдық? Рахманов, кім сонша? Құдайыма жоғалды Мұхаммед пайғамбар ма? Онес қайдағы Рахманов бармақ деп Австриялық дәрігер-психолог Зигмунд Фрейд түс көрудің айқын мазмұнымен қатар тылсым астары да бар. Сондықтан түс бейсаналық деңгейдегі ойлардың символикалық бейнесі дейді. Ал швейцариялық психиатр Карл Юнаттың зерттеуінше, түс көру санадан тыс рухани дүниедегі санамен бейсаналықты жалғайтын, болашақты болжайтын құбылыс дейді. Түсте сана ұлғайып, кеңістіктегі уақыттағы шектеулер жойылады да, адам өзін басқа күйде сезіне алады. Қазақтар түске ерекше мән берген. Түс шору ауыз әдебиетті, мұралар мен салт-жоралғыларды көруге болады. Түс көру еріктен тыс болғандықтан, оны көрудің мағынасынан гөрі түсті жоруға көбірек көңіл бөлген. Түс балқыған қорғасын, жақсыға жорсаң ниет қабыл болып жақсылыққа айналады. Шаманға жорсаң солай болуы да ықтимал деген сенім бар. Түсті рухани әлемнің хабаршысы деп қабылдау діни нанымға да жат емес. Түс арқылы ғайыптан аян берілетіні жайлы аңыздар бар. Қысқасы, түс көрумен жүру адамның өміріндегі психологиялық ахуалындағы маңызды құбылыс. Облысымызға көптеген өнер адамдары, жұлдыздар келіп, әрқашан халықтың көңілін көтеріп, әсем ән сыйлауға дайын тұрады. Иә, соның бірі күні кеше ғана қаламызға ат басын бұрып келген танымал әнші, актриса Айгүл Иманбаева. Иә, қала халқына мерекенің жұпар иісін сездіргендей болды әсем ән кешімен. Иә, сөзіміз дәлелді болу үшін көрермендердің назарына кештен бейнеүзік ұсынамыз. Көктемнің шуақты күндерінде өңір аудандары мен облыс орталығында халықпен жүздескен Айгүл Иманбаева жанды дауысты ән шырқап халықтың ақ батасын алды. Кеште ақжайықтан түлеп ұшқан бірқатар өнерпаздарда өнер көрсетті. Мәселен, бүгінде шығармашылық шабытын елордада шыңдап жүрген жерлесіміз талантты әнші Қазбек Жексенов сол сазды әуендерімен көрермендерді ерексіз өзіне баурап алды. Әрине жаңағы айтып жатырған алғашқы және соңғы сапарымыз емес. Құдай қаласа, талғамы биік өнер сүйер қауыммен әлі де Құдай қаласа қауышып жататын күніміз алда деп ойлаймын. Алла баршамызға абырой берсін, әр күндеріңіз берекелі, мерекелі болсын. Актриса әнші Айгүл Иманбаевамен сұхбаттасу тек концерттің соңында ғана мүмкін болды. Жаңа қала Жалпақтал Ақжайық аудандарының халқымен дидарласуды жоспарлаған ол Орал қаласының ыстық ықыласын ерекше жеткізді. Жалпы көрерменді жинаған, көрерменді шақырған деген нәрседен гөрі әр өнерпаздың өзінің тыңдарманы бар. Өзінің оқырманы бар, мысалы жазушылар, мысалы сол сияқты.
көрдіңіз ғой залда да, менкі мысалға жаңағы Нантиуан тобы болмаса, Төреғалидің, Қайраттың көрермендері секілді, тыңдармандар секілді емес, көбінде анау ұят болмасынан бері жақсы көретін менің ата әжелерім бар. Одан иә, кейінгі тіпті сол кезде кішкентай мектептегі балалар өздерің сияқты, солардың барлығы қазір кәдімгі ержетіп бой жеткен қыз бен жігіттер. Жастар шығармашылық орталығында өткен мерекелік бағдарлама 2 сағатқа созылып, өнерпаздар үлкендердің ақ батасына қанықты. Бағдарламамыздың тұрақты айдары болған жұлдыз жорамал көзқарақты көрерменге таңсық емес шығар еспол. Иә, ендеше бүгінгі күнге астрологтарымыз не дайындады екен, оны жұлдыз жорамал айдарынан бірге білейік. Тоқты. Тоқтылар күте біледі және сол күткенмен көптеген жетістіктерге жетіп қана қоймай, өздеріне қол жеткізіп, ең бақытты отбасылардың бірі болады. Торпақ. Торпақтардың бір кемшілігі бәріне бірдей ақ көңілдігі және қателескен адамдарды тез кешіре біледі. Бір жақсылық жасады ма, ешқашан ұмытпайды. Егіздер. Егіздерді біреу жақсы көретін шығар, біреулер ғашық болатын да шығар, бірақ егіздердің жүрегі тек бір жанға ғана арналған. Шаян, сізді біреу қатты жақсы көреді. Жақында көптеген тосын сыйлықтар және ең керемет жақын адамыңыздан сыйға бөленесіз. Арстан. Арстандар бір жанды сағынады, бірақ ол адам хабарласпайды да, хабарлама жазбайды да. Сіз қатты мұнайып жүрсіз, бірақ жақында бір жақсы хабар естігелі тұрсыз. Бикеш. Бикештер жақын деген адамдарды жоғалтудан қатты қорқады. Қазіргі уақытта сіздің өміріңізде біреу келіп, қаласаң да, қаламасаң да, мен сенімен өмірімнің соңына дейін бірге боламын дейтін адам керек болып жүр. Таразы, сіз білесіз бе, ол адам сіздің көңіліңізге, көмегіңізге, сіздің қолдауыңызға қатты зәру. Ол адам қазір өзін жайсыз сезініп жүр. Саршаян, жақында сізге ғашық бір жан өз сезімін мойындауы мүмкін. Дайын жүріңіз. Мерген, мергендер жылап жатса да күледі. Олардың көңілін қалдыру қиын емес, жиі армандайды. Бәріне сенім артады, көп ақымақтық жасайды, көп ғашық болмайды, бірақ ұзақ сүйеді, олар күтуден шаршады. Тауешкі. Жақында тауешкілердің өмірінде ең ұзақ, әрі мәңгі махаббат басталғалы тұр. Соқиғыш. Соқиғыштарға қазіргі уақытта төрт қана сөз жетіспейді. Сен маған мәңгі керексің. Балықтар. Кейбір адамдар көздерімен де, жүрегімен де сүйеді, ал шын жүрегімен ғашық болып, шын жақсы көріп, беріліп сүйетін әрі махаббатқа адал жандардың бірі осы балықтар екенін естен шығармайық. Жаратқан ықыласты жан донатып, сыйлайды шын өмірге мәңгі бақыт. Ұйқыдан сауап артық мұсылманға ендеше тек күтпесін таңғы уақыт. Қадірменді көрермендер, бізге берілген эфир уақыты осымен тәмәм. Біз өздеріңізбен қимай-қимай қоштасамыз. Әр күндеріңіз берекелі болсын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болғай.